Шын мәнінде мына Құран кәрімдегі ең алғашқы түскен аяттың өзі оқуға байланысты, иқрақ деп түсуінің өзі мына адамның ислам дінінің білімге, ғылымға қаншалықты мән бергенін көрсетеді. Бұған қатысты өте көп деген аяттар бар. Нақты сұраққа ғана келсек, шын мәнінде Құран кәрімде олар ойланбай ма, олар пікір жүргізбей ма деген секілді 700-ден астам аят бар. Осы ойға, ақыл ойға қатысты аяттардың барлығын саралайтын болсақ, шын мәнінде неге мына түйенің жаратылысына қарап ойланбайды, жер мен көктің қатар айналуында ақыл ой иелері үшін өте үлкен көп деген дәлелдер бар. Алла Тағаланың адамдарды ер мен әйел ретінде жаратуы, Алла Тағаланың құдіреттілігінің белгілері деген аяттардың барлығы нені көрсетеді? Бұның барлығы Алла Тағаланың құдіреттілігін білдіреді. Бұны ойланып, терең саралап, түйенің жаратылысына, әлемнің жаратылысына терең бойлау үшін не істеу керек адамға? Адамға ақыл ой керек. Алла Тағала мына Абай атамызда айтқандай, жаңа ақылдыға иман парыз, имандыға құлшылық парыз дейді. Демек, исламда адамның ақылы болмаса, оған ақылсыз адамға иман парыз етілмейді. Демек, иманның шарттарына иман келтіре білу үшін де ақыл қажет. Ал бұны терең түсіну үшін, бұл исламды одан ары бойлай түсу үшін ақылдың қажет екендігі айтпаса да түсінікті. Сондықтан өкінішке орай кейбір бауырларымыз дінді ақылмен түсінудің орнына дінді тек қана мына аяттарды, хадистерді тікелей орындай беру керек екен деген секілді ой туындайды. Мәселен, Хазірет Омардың ислам тарихындағы орнын қарайтын болсаңыз, мына аяттарды, хадистерді тек қана сол айтылған сөздік мағынасымен ғана емес, шын мәнінде осы аяттың астарындағы, хадистің астарындағы мән не? Түпкі мақсаты не осы аяттың? Деген соны ойлау арқылы үкімдер шығарған. Бұны мақасиду шариа дейміз. Шариғаттың діни бұйрықтардың түпкі мақсаты не? Осы түпкі мақсатты білмеген жағдайда өкінішке орай дінді бұрмалаушылықтар, түпкі мақсатты дұрыс аңғармаған жағдайда дінді келте түсінушілер болып жатады. Сондықтан да бұл дінді, діни бұйрықтарды терең түсініп, жүзеге асыра білу үшін де адамға ақыл керек, ой керек. Ақылсыз, ойсыз, әшін тек мына иманның өзін тақлиди иман және тақиқи иман деп екіге бөлеміз. Тақлиди иман әрине ол білім, ғылым деңгейі төмен адамдардың өзінен жоғары адамдарды еліктеу арқылы туындаған иман. Ал тақиқи иман дегеніміз шын мәнінде осы иман ақиқаттарының барлығында зерттеу арқылы, ой жіберу арқылы, терең ойлану арқылы жеткен иман. Және мұсылманға көзделген басты мақсат осы шынайы иманға қол жеткізу. Бірақ әрине адамдардың бес саусақ бірдей емес деген секілді тақлиди иманы бар адамдар да мұсылман, және тақиқи иманы бар адамдар да мұсылман. Бұл Құран кәрімде айтқан, біз сіздерді өте жоғарғы бейнеде жараттық, және сіздерді ең төменгілердің төменгіне түсірдік деген бұл адамның жаратылыс деңгейін көрсетеді. Адам болғандықтан ең төменгі деңгейдегі қарапайым адам болуы мүмкін, және ең жоғарғы ғылым, ғалымдық, тақуалықтың шыңына шыққан адамдар да болуы мүмкін. Бірақ оның бәрін категория ретінде біз адам ретінде қарастырамыз, мұсылман ретінде қарастырғандықтан шын мәнінде ақыл ойдың, ерекше ойлаудың Құран кәрімдегі бізде жетелеген мақсатын қарайтын болсаңыз, бізге ойлауға, түсінуге, терең пайымдауға қаншалықты мән бергендігін көруге болады.